Қазақстандағы ең төменгі күнкөріс деңгейі 5%-ға өсті. 2017 жылдың тамызында бұл көрсеткіш 25500 теңгеге жетті делінген Қазақстан Республикасы Ұлттық экономика министрлігінің статистика комитеті мәліметінде. Статистикалық мәліметтерге сүйенсек, ең төменгі күнкөріс деңгейінің құрылымындағы шығын көлемі ет пен балық 19%, жеміс пен көкөніс 16%, нан өнімдері мен жарма тұқымдары 7,5%, қант, шай мен дәмдеуіштер 2,5%-ға артқан. Бірінші жарты жылдықтың қорытындысы бойынша Қазақстандағы орташа атаулы жалақы 144 000 теңгені құрады. EnergyProm KZ компаниясы осында директор атты. Сарапшыларының пайымынша ел бойынша ғылымды қажетсінетін салаларға төленетін жалақы жоғары қалтында қалып отыр. Бұл бағыттағы атаулы айлық 245 000 теңгеден асып жығылады. Дегенмен бірінші орында қаржылық және сақтандыру саласы қызметкерлерінің жалақысы бермей тұр. Олар орташа есеппен 300 000 теңгеден артық жалақы алады. Жыл соңына дейін Қазақстан мен Ресей арасындағы сауда айналымы 35-40%-ға өседі. Бизнес омбудсмендер форумында көрші елдің сауда өкілі Александр Яковлев осылай мәлімдеді. Оның айтуынша, Ресей Федерациясы жыл сайын Қазақстан экономикасына 1 миллиардтан астам доллар құяды. Қазақстан өз кезегінде көрші елге 700 миллионға жуық доллар салған. Бұл реттегі өсім 70%-ді құрап отыр. Британияның Civilis PLC компаниясының зерттеуі бойынша әлемдегі барлық жылжымайтын мүліктің өзіндік құны 200 триллион долларға тең екен. Есепке сүйенсек, жылжымайтын мүліктің жалпы құнының 84%, 168,5 триллионы тұрғын үй үлесінде, қалғаны коммерциялық жылжымайтын мүлік еншісінде. Тұрғын үй мен кеңсе ғимараттардың 70%-дан астамы бағамен есептегенде Қытай, АҚШ, Жапония, Ұлыбритания, Үндістан, Германия, Франция, Бразилия, Италия және Ресей сияқты әлемнің 10 елінде орналасқан. Халықаралық Moody's Investor Service рейтингтік агенттігі Қазақ экспорт мемлекеттік сақтандыру компаниясының қаржылық тұрақтылық бойынша рейтинг болжамын керіден тұрақтыға көтерді деп хабарлайды агенттіктің баспасөз қызметі. Қазақстан үкіметі мен Қазақ экспорт арасында байланыс жоғары деңгейде мынадай сипаттарға негізделген. Мемлекеттің толық меншігінде болуы, оның табысы мен операциялық кірісінің Қазақстан экономикасына тәуелділігі, инвестициялық портфельдің негізінен Қазақстанның мемлекеттік облигацияларына және Қазақстан банктеріндегі депозит терге бағытталуы, мемлекет тарапынан қаржылай қолдау. Бұлардың барлығы жақындағы капиталдық салымдармен нақтыланға деп жазылған Moody's хабарламасында. Бірінші жарты жылдықта Еуразиялық даму банкінің активтері 4,5 миллиард долларға артты деп хабарлайды ұйымның баспасөз қызметі. Қаржы институтының 6 айдағы таза табысы 17,5 миллион доллардан асқан. Еуразиялық даму банкі 2006 жылы Қазақстан мен Ресейдің келісімімен құрылған қаржылық ұйым. Банктің жарғылық капиталы 7 миллиард долларды құрайды. Қаржы институтының қатысушы елдеріне Армения, Беларусь, Қазақстан, Қырғызстан, Ресей және Тәжікстан жатады. Рейтер агенттігінің хабарлауынша Норвегия үкіметі Арктикада орналасқан мұнай кен орындарына салық жеңілдіктерін енгізуді жоспарлап отыр. Атап айтсақ, министрлер кабинеті мұнай компанияларын емес салық төлеушілерді Арктиканың жекелеген аудандарындағы теңіз кен орындарынан мұнай алғаны үшін Біріккен Ұлттар Ұйымының арнайы жарнасын төлеуге міндеттемек. Біріккен Ұлттар Ұйымының теңіз құқығы жөніндегі конвенциясына сәйкес мол табиғи ресурстар қорына ие елдер жерден 370 шақырымнан артық қашықтықта орналасқан кез келген пайдалы қазбалар көлемінің жалпы құнынан жылына 7% мөлшерінде жарна төлеуге тиісті. Алайда бұл ұсыныс Норвегияның оппозициялық партиялары тарапынан сынға ілікті.
Әлемдегі ірі балалар конструкторын өндіруші 13 жылда алғаш рет пайданың азаюына байланысты өз бизнесін қайта жүктемекші деп хабарлайды компанияның баспасөз қызметі. Анықталғандай, 6 айда құрылымның таза табысы 544 миллион долларға төмендеп кеткен. Біз қайта жүктеу түймесін өзіміздің түгел бизнесіміз үшін басамыз. Яғни біз бұданда ірі, бұданда күрделі компания құрамыз. Бұл біздің бизнес моделімізді жеңілдетуге септігін тигізетінген компанияның баспасөз мәлімдемесінде. Өзгеріс аясында құрылым қызметкерлерінің штаты 8%-ға 1,5 мың адамға дейін қысқартылады. АКШ президенті Дональд Трамп әлеуметтің ықпалымен Америка қарсыластарына санкциялар арқылы қарсы тұру туралы заңға қол қоюға мәжбүр болды. Заңды АКШ Конгресінің қос палатасы абсолютті басымдықпен қолдады. Заңда Ресейден басқа Иран Ислам Республикасы мен Солтүстік Кореяға санкция салу көзделген. Құжатта Ресейге қарсы шараларға Қырым басқындағы, Донбастағы қырғын, аса режимін қолдау және АКШ президентінің сайлау ісіне араласу себеп ретінде көрсетілген. Заң Ресей Федерациясының энергетикалық қатынасы мен банк жүйесін шектеуді қарастырады. Енді 14 күннен астам уақыт ішінде ресейлік банктерді қаржыландыруға тыйым салынады. Жалпылығында санкция тезіне тау-кен, көлік және металлургия өнеркәсібі түсіп тұр. Ресей экономикасына қаржы құйып жатқан инвесторларда бұдан тысқары қалмайды. Сонымен қатар түрлі сала өндірісіндегі жаңа технологиялар трансферді санкция құрсауына ілігеді. Жаңа санкцияның салықында Ресей кен орындарын Украинаны айналып өтіп Еуропамен жалғайтын Солтүстік ағым 2 жобасына да кері әсерін тигізіп отыр. Енді Ресейдің экспорттық газ құбырына қатысы бар компанияларды жаза күтіп тұр. АКШ-тың жаңа санкциялары Ресейдің мүддесін ғана мұқалтқан жоқ. Ресеймен энергетикалық бағытта бірлескен жобаны бастаған елдерге де зияны тиді. Оның ішінде Қазақстан да бар. Жаңа тыйымдар көбіне көп Еуропаның наразылығын тудырды. Өйткені олар энергияның көп бөлігін Ресей газынан алып отыр. Біріншіден, бұл санкциялар еуропалық компаниялардың құқығын бұзады. Екіншіден, бұл тұста Америка компаниялары ұтады. АКШ Ресей экспортын шектеу арқылы өзі Еуропаға газ экспорттаушы болып шыға келмекші. АКШ-тың санкциясына жауап ретінде Ресей Америка долларының монополиясына жауапты соққы беруге уәде етті. Тіпті сауда-саттық соғысын ашатынын айтып тоқ көрсетті. Ресейдің АКШ талаптарына қарсы шаралары тең-бе-тең емес. Әрі бұл тұрғыда Ресейдің мүмкіндігі де шектеулі. Себебі АКШ пен Ресей арасындағы тауар айналымы Еуропаға қарағанда 20 есеге аз. Міне, барға болсында. Кейбір сарапшылардың пікірінше Ресейге қарсы қабылданған жаңа санкциялар легінің Қазақстан экономикасына да кері әсерін тигізуі ықтимал. Егер рубль бағамы құлдырай бастаса, ізінше теңгеде төмендей түсуі әбде мүмкін. Дегенмен көршілердің валютасы санкцияға қарамастан қалпын сақтап тұр. Тіпті 2017 жылдың 2 тамызынан бері 1 доллар 60.158 рубльді құрап беки түсті. Оған негізінен мұнай бағасының тұрақтылығы әсер етіп отыр деген болжамдар айтылуда. Үш шешім бар. Мұнай-газ секторын технологиялық тұрғыдан дамытуды қолдамау қажет. Тасымалдауға көмектесуді доғарып, мұнай-газ секторын дамытуды қаржыландыруды тоқтату қажет. Бұл үш шешімнің бізге де көмегі тиеді. Өйткені Ресейдің Роснефть, Газпром, Лукойл сынды ірі компаниялары интернационалдық сипатқа ие. Олардың жобалары күллі әлемді қамтиды, және оның ішінде Қазақстанда бар. Бірқатар сарапшылардың пайымдауынша, 15 жыл ішінде 500 миллион тоннадан астам мұнай өткізген Каспий құбыры консорциумына санкцияның салықына тиюі мүмкін. Алайда жобаның 15% үлесін иемденіп отырған Шеврон компаниясы бұл транзиттік құбырда санкция құрсауына іліккен энергетикалық жобалар тізімінен аман алып шықты. Қазіргі таңда бұл мұнай құбырына санкция тұрғысынан да, АКШ тарапынан да қауіп төніп тұрған жоқ. Өйткені оның өн бойындағы мұнайдың 80-90% Қазақстандікі. Алайда мұнай алатын халықаралық компаниялар кен орнының 80-90% Американың мұнай компаниялары. Оларға да өз мұнайын шығарып алудың алгоритмін ойластыру қажет болады. Жалпылығында тамыздың басында президенттің өзі үкімет басшысына АКШ-тың Ресейге қарсы санкциясы Қазақстанға да әсерін тигізуі мүмкіндігін айтып ескерткен болатын. Ұлттық экономика министрі Тимур Сүлейменовтің пікірінше жуырда санкциялардан Қазақстан экономикасына ешқандай әсері болмайды. Бірақ болашақта аздаған салқыны тиюі мүмкін.